Ақшыта Миссисипидегі медициналық университет аумағынан мыңдаған атаусыз мола табылды. Қабірлерді құрылысшылар, студенттер мен мұғалімдер үшін жаңа автотұрақ салып жатқанда анықтаған. Алдын ала деректерге сай, бұл мазарлардағы адамдар 100 жылдай бұрын жерленген. Олар бұрындары осы медициналық орталықта болған мемлекеттік ақыл есінен адасқандар үйінің пациенттері болуы мүмкін. Бұл зират басшылық үшін нағыз бас ауруына айналды. Өйткені табылған сүйектерді қайта жерлеуге қаражат қажет. Ал бұған кем дегенде $3 миллион керек. We recognize that.